Күн яхшы болсын сыйлы бізім қараушылар. Эфирде қарашы шекеш өкмет телекомпаниясының нұғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң қабырлар. Қарашы шекеш республикасының сайлау комиссиясында саясат партиялардың еуісі ұзды. Иконхал қауыл мектебінде егітлік дерісі болды. Білімлендіру міллет программасының қалыбында қырар мектеплерінде біріншілердің шақыру деген саулай россиялық проекті ұзды. Қарашай Шеркеш Республикасының сайлау комиссиясында юқлай әтірген Ресей Федерациясының президентін сайлауларға қаратылған ейін ұзды. Мында сайлауларда қатнасаяқ саятсат партиялардың импрезиденттілікке шығаяқ кандидатлардың елшілері телевидениеде тегін берілетіған заманды алуға шөп тасладылар. Бізім телерадио компаниядың М-Архиздова 4 компаниясының құлықшылары кандидатлардың елшілері сөйлеек заманлары М-Ол Турбат дебатлар қайтып өтеуеклер ақында хабарладылар. Сайлаулар алдында болатаған агитация құлығы от айының 19-нан алып, Навруз айының 14-ні дейін бардырлаяқ. Озған емада Қарашай Шеркеш Республикасының сайлау комиссиясының басшысы Лариса Абазалиева журналистлер үшін пресс-конференция ұзғарды. Ол көплеген сұрауларға яуаплар берді, ем республикада президентілік сайлауларына қайдай әзірлік етілгені ақында толысынша хабарлады. У нас с вами месяц остался до начала голосования на выборах президента Российской Федерации. И сейчас уже... Өзіңіз білесіз, Россияда өтейік президентілік сайлауларға дейін бір ай қалды. Сайлаулар өтейік бәрі бөліклерді, толысынша бізім республикада кепленгенлер. Саулайы 229 сайлау бөлігі, онан басқа болып, 3 үйкен бөлік бар. Ол Черкесте орналасқан республикадың клиникалық емлену үйі, онда ем алатын адамдар көп, құлық ететін адамдар көп. Екіншісі Архизде, романтик поселогында, мұнда тыншай атаған адамдар, ем құлық адамдар, ем құлықшылар дауысларын береді. Үшіншісі СИЗОда отырған адамдар, ем мұнда құлық еткен адамдар. Комиссиялардың құлықшылары саулайды, тиісті оқуларын өткенлер, ем қолдарына шартлама хаттарын алғандар. 99 бөлікті видео камералар салынғанлар. Өзгелерде де видео регистраторлар бар. Республикада айрым ямағышылық орталығы болайық. Онда икон экранда шөп ату қалай баратаған ақында сүйген әдем қарамаға болайық. Экспертлер өздері де түрлі бөліклерге барып, сайлаулар өткенін көрмей болайықлар. Москвадан да экспертлерді сақлаймыз. Где смогут проголосовать люди, находящиеся под стражей, и сотрудники УФСИН. Все комиссии у нас сформированы. Арбыр адамге де өзінің туған дүрті айлақта ісі имбалы. Иконхал қаулы Ноғай районының Күнбатар яғында орынласқан. Сос дүрттан түрлі елларда көплеген егітлер шыққанлар. Олардың әрбір кесеклерді. Тиісті әскершілік операция ұзатан ерлерді өз батырлықтарын көрсеткенлер, емселуді көрсетеділер. Аталықты қоршалаушыларға бағысланып, ауыл мектебінде батырдың партасын ашуға бағысланған амалама ұзды. Толысынша алдыда репортажда. Ер егіт ел үшін туады дейді Ноғайда. Сондай үрметлі сөздерді бүгінлерде тиісті әскершілік операциясында қатынасатан егіт ердестеріміз ақында өктемлікпен айтпа боламыз. Олардың әр қайсысы да қыралымыздың тынышлығын сақлау үшін күресөділер. Сол күн Иконхал қауылының ортақ білімлендіру мектебінде батыр ердестердің атлары мен парталар ашылдылар. Озған амалымада оқушылар егітлерге бағысланған диатлауларын оқытылар, олардың бәтірліктері ақында көп пайдалы затларды естіділер. Бүгін әші егітлік ұрығын дерісінде біз ауылдасларымыздың егітлері ақында айттық. О егітлері біздің школымызда оқығанлар, біздің ауылымызда өз көнлер, ем икон егітлік еткенлер біз мына дейтінішілік яшау үшін. На дәрісте біз шақырғамыз аваларын, қардашларын, авайларын шақырғамыз. Егітлік дерісінде СВО қатынасушыларының М10-да ян берген ерлестеріміздің ата-аналары, М-қардаш юқлары ортақшылық еткенлер. Дерс ұзатаған бөлмедің тақтасында аталықты қоршалаушылардың дұрбатылары, емолар ақында қысқа білдірулермен таныспа болайық еді. Елғыстың ұзында егіт әскершілердің ата-аналары да мектеп басшылығына ем оқушыларға разылықты білдірділер.
Көтір заманда да насыплі болып яшаңыз. Армияға сегді бармаға керексіз. Мен сөйтіп айтамын, армия бармаға керек, надо службаға бармаға керек деп айтамын. Бұны ұғым да, ұлым да, екеуі де сонда. Тезіреді отырып қараймын да тілеймін, я Аллах сордың еллары болсын деп айтамын көтір. Заманда да қайымда тайтайым басқа. 12-й декабрьде звание бергендер полковник олыр. Мектеп оқушылары оның қатынасушылары болған әскершілердің ата-аналарына, емқардашыларына шешекейлерді берділер. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Новкус Артезиан ауылынан мұслимафлардың тұқымы өзінің кеспілі оқытушыларымен белгілі. Міне 100 елдің бойында мұслимафлардың әйелдері сосы кеспіге сый беріп келеділер. Сол қадар заманның ішінде династиядың 4 арқасы ауысқан. Олардың санында орыс тіл, химия, физика, тарих, география, ден қарылық культура дәрістерден солыплы оқытушылар бар. Мұслимафлардың педагогикалық ортақ құлық стажы 244 ел болады. Ойланып қарағанда, өктемсігенде негіз бар. Бұл Ноғай муниципал районы бойынша үкіметтік тамамлау аттестациясын 9-шы класстардың 182 оқушысы өтейік. Соға әзірлікті көруге бағысланып, Еркенюрт ауылының Сойынқапаев атлы мектебінде ата-аналар үшін орыс тіл бойынша тамамлау кеңесі үйіні ұзды. Оның құлығында район білімлендіру бөлігінің басшысы Нейля Сангрибаева, мектептің басшысы Любов Керейтова, мектеп оқытушылары ортақшылық еткендер. Россия Севқасының патриотлық тәрбиелау федералық проектінің білімлендіру міллет программасының қалабында қырал мектеплерінде біріншілердің шақыруы деп аталған Сауа Россиялық проекті ендіріледі. Сол іс Ноғай районында қайда елде ұзғарлатағанымен қызықсынып, спорт амаламасында йоқладық. Сөйлегі заманда қыралымызда мектеп оқушыларын берік білімлермен, спорт түрлілермен әжетсілеуге бәр амалларда түзілгендер. Айтпағы Россия Ясауқасын патриотлық тәрбиелау федералық проектінің білімлендіру міндет программасының қалыбында қырал мектеплерінде «Движение первых» деп аталған программасы белсенді әрекетте. Еркен халық мектебінде жиылғамыз. «Движение первых» деп «Движениеден» бізде соревнования боладылар. Сонымен мен өз мектебімнен, Шахарский мектептен, өзім баларымды әкемін. Сөйле олар бірге ойнап танысадылар. Балаларымыз біздің келіктігіміз. Мұны ендіксі сақлаймыз результатларымыз. Сосы проекттің бас борышы оқушыларды тәрбиелауға ден қарулық культура ем спорт арқалы себеп ету, ден саулықлы яшау келбетін кенге айылдыру болады. Біз барған күн Еркін халық ауыл мектебінде районның білімлендіру отанларының оқушылары арасында қызықлы сынаслар озатан еділер. Сөзсізде олар балаларға өзлерінің спорт әзірліклерін сынамаға игі амалларды береділер. Сөйлі біз ойнаймыз регби, онда топпан басқа балаларды. Мен кішкелей сүйемін спортпан алыспаға, топпан ойнама. Мен тренерлер маға үйретеді топпан ойнап, футбол ойнап. Бұл біз кеген соревнованияға, мен әркін күреспен алысамын, турнирге барамын. Яңларда мен Ростовский областы әркін күрестен үшінші орын ағамын. Маға бек ерайды спортпан көрлеме. Мен тренерлерім Эльдар Каракаев, Билял Матакаев, Оры Бекару тренерлер. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңы хабарлар. 5-ші уытта Санкт-Петербург қаласында джиу-джитсу бойынша Россия чемпионаты тамамланды. Сол сынасыларда 94 килограммға дейін ауырлықта Ноғай егітіміз Тамерлан Еслемесов қатынасып, джиу-джитсу бойынша Россияның 2-ші кере чемпионы болып танылды. Озған елдің ясында Ноғай замандасымыз джиу-джитсу бойынша қара белбаудың иесі де болған. Күрессең атанды иық, дейді Ноғайда. Сол бұрынғы тақпақ сөзсізде сон білекті егіт белуандар ақында ашықша атылайды. Сондайлардың бірісі Әділ халық ауылынан Эльдар Уракчиевте болады. Яңларда спортшыман жолығысып, оның күйізде тапқан етімізлер ақында тосынша білдік. Атадан көрген оқ йонар дегенге ұсап, Әділ халық ауылынан Эльдар Уракчиев атасы Владимирдей болып, саулықлы яшау келбетін демеулеп, әлі ши талынан алып, еркін күреспен кәрлеп келеді. Оның бірінші тренері жоғары категориялы тренер, Ноғайстан спорт школасының бірінші ұйғындаушысы Халил Ибрагимович Кумратов болған. Өз еластырушысы ақында Эльдар әніміз икон өктемлікпен айтады. Кішкей заманнан басладым, 6 ясынан басладым, атама кетті мені 6 ясында. О, барбадан басқа секциялар еді біздің ауылда.
кайым пришлось жене со барбаман. Эм сөйлөшкүл сажалет этпейм мен тоже барбаман алысканга. Баранша тренерим таныйбур, салонисты айтырылган тренер бизим районубузда Кумуратов Халил Ибрагимович. Сау болсун, бек көп спортсмендерди бек көп воспитать эткен. Кур воспитать этип өзү стержинде берген көп ясларга аулский эркектин. Сонун үчүн сау болсун. Бек мутпайбыз. Карай болсо да сүйүнөр. Кеткен жылда Янауга барып келдим. Күрөстүм, чыктым, жеңдим. Ошо башка вариантлар жөнүндө. Ондан адбирацияда Уральский федеральный округка чыктым. Онда да күрөстүм, онда да жеңдим. Элдар Али да яз болса да, бул өндөрдө анын үйүнүн бир пеши көплөгөн алтын медалдерге эми кубокторго толгон. Элбетте ал зат жүрөктү өктөмдүккө толтурду. Ердесимиз россиялык өлчөмдөрүндөгү баленча алтыштыкларда катнашып баргылы биринчи орундарды алып айелин кубандырады. Ол тек спортчудын туул, шынтасы манда салай халқымыздың өктөмі болады. Бүгінлерде ер адамның күйіздегі табынышларына қарап, кішкейден алып, ар яқлы демеулеп өстірген анасы Наида да қателі сүйінеді. Олым бек сүйіндіреді бізді, кішкелей бек ақыл бала. Школда да ару оқыған. Алты ясында ақаса кетіп, еркін күреске берген. Бек нетемен сүйінемен онаға, он көтіре, даже ауырып температура етсе нетсе де, неді қалдырға ёқ, еркін күресті, я его в школға ивермейтәнем ауырысын деп, но он всегда убегал на борьбу. Бек заинтересованы, до сих пор, мәне сөйлі 23 ясында, энтеде барады, энтеде күреседі, кішке балаларды да тренировать етеді, байда неміз бар, спортзал бар. Икон разылығымды білдіргім келеді Халил Ибрагимовичке. Наш тренер, он сейчас в Москве работает, он действительно из него сделал мужчину. Бек разылығымды берім келеді Кумратов Халил Ибрагимовичке. Ол Элдарды шынтысыманда бек тербиялады, көп затқа үйретті, урокларында проверят эти танет. Вот кішкі заманда Элдар. Начальный классларда яма сайын проверять этот танец дневнигин. Ару оқымаса, он всегда давал выходной день, чтобы не на борьбу, а в школе подтянул все оценки свои. Асан Найманов, Мехак Аракелян, соңы хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдіруілер сақлайдылар, амен сізбен тағы да бір ема аманласамын. Яқшылып аңғалымыз. Он тоғызыншы қаңтарды Қараша Шәкеш Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеш ауада 1 градус суық, күндіз ауада 8 градусқа дейін елі. Еркін Шақар поселогында да шуақлы күн. Кеш ауада 0 градус, күндіз ауада 10 градусқа дейін елі.